Жапонияда өткен аптадан бері толастамай жауған қар 9 адамның өмірін жалмады, тағы 100-ден астам тұрғын жарақат алған. Кейбір аудандарда ағұлпаның қалыңдығы 1,5 метрден асады. 100-ден астам әуе сапар кейінге шегерілген, темір жол қызметі кідіріспен қызмет етуде. Бірқатар аймақта күн күрт суытты, ал Осима аралында соңғы 1115 жыл ішінде алғаш рет қар жауып.